Жүргізуші куәлігі диплом және техникал төлқұжат ЕГОВ мобильді қосымшасында пайда болуы мүмкін. Цифрлық даму министрі Асқар Жұмағалиевтің төрағалығымен өткен мемлекетті қызметтерді оңтайландыру және автоматтандыру жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысында осындай ұсыныс айтылды. Егер азаматта өзімен бірге жеке куәліктің түпнұсқасы болмаған жағдайда мобильді қосымшадағы құжатты пайдаланатындай мүмкіндіктер қарастырылуда. Дәл осындай принциппен диплом жүргізуші куәлігі, техникалық төлқұжат және басқа да құжаттарды орналастыруға болар еді деген пікірлер ортаға салынды. Разработали приложение ЕГОВ Мобайл. ЕГОВ Мобайл қосымшасын қостық, онда ту туралы куәлік пен жеке куәліктің электронды нұсқасын алуға болады. Енді соның ішінде цифрлық құжат бөліміне диплом, жүргізуші куәлігі секілді құжаттарды енгізгіміз келеді. Яғни олардың маңыздылығы қағаз түріндегідей болу үшін. Өйткені біз әрдайым өзімізбен бірге құжаттарды алып жүре алмаймыз. Ал смартфон әр адамда бар. Сонымен қатар елімізде жеке куәлікті онлайн түріне ауыстыру мәселесі де қаралды. Қызметті онлайн көрсетуден бас тарту көрсеткішінің 80% пайдаланушылардың сапасы фото ұсынуына байланысты деп отыр мамандар. Енді бұл мәселені шешу жолдарын ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамымен бірлесіп пысықтау көзделуде.